Қазығұрт ауданы Қызылдала ауылында ұлттық спорт ұлықталды. Сол ауылдан шыққан кәсіпкер Құлажан Базарбайұлы ата-анасының рухына Құран бағыштап бас беріп, көкпар сүйер қауымның басын біріктірді. Қызылдаладағы дүбірлі доданы арна тілшісі Кенжехан Дүйсенбі әңгімелейді. Жиынның басы бата мен Құраннан басталды. Насихат естелік сөздер Базарбай ата мен Күлімхан ананың рухына арналды. Аста ғибратты терме төгіліп, ақындардан арна уағылды. Базарбай Ермегұлы Ленин атындағы Еңбек Қызыл орденінің иегері, 100 қойдан 150 қозалған озат шопан, тақымы мықты көкпаршы болған. Күлімхан ана 10 бала, 5 қызды тәрбиелеген батыр ана, ал өңірімізге белгілі кәсіпкер Құлажан батыр ата мен ананың сүт кенжесі. На кішкентай інім, на әке шешемді ескеріп, үлкен ас беріп жатыр, үлкен қуаныштымын. Өсіп өне берсін, Құдай қаласа аттары сүрінбей, бәрі салымды болып келе берсін. Тек жақсылық тілеймін. Осы дүниеге алып келген ата-анамыз, ата-анамызға үлкен рахметін айтамыз. Ол кісілерді бүгін бұрауына түскен шығар. Атамыз, анамыз бен әкеміз осы елімізде үлгілі де кісілер болған. Бұл жолы Қызылдаладағы көкпар сайға 2000-нан астам жанкүйер, 300-ден астам ат жиналды. Шабандоздардың көптігіне байланысты Сарағаш, Қазығұрт, Төлеби аудандары бір жақ, қалған қонақтар бір жақ болып қазандық бөлісті. Алғашқы 85 мың теңгелік Базарбай Ермегұлы атындағы салымды үлкен Арман палуан салды. Дөбірлі додада Рауан, Дөнен Бақыт, Бақтыбай Шырынқұлыптай елімізге танымал көкпаршылардың да бағы жанды. Делебені қоздырған қызу тартысты тамашалап, ат сүйер қауымның көңіл құршығанды. Осындай қызықты тарту өткен той иесіне алғыс білдірді. Бұл енді барлық істеп атқан әрекетіміз Алланың разылығы біріншіден. Екіншіден осы әкеміз талай жерді көкпарын шауып, талай жерін дәмін татып, сондай бір елге танымал азамат болған соң сол кісінің өмірін жалғастырып, ары қарай жүрген ізін біз ары қарай жалғастырайық деген ниетпен жасап атқан іс шара. Алла тағалам осы ниетімізді қабыл етсін. Жасап атқан, сойылып атқан малдың әйтеуір сауаптан жассын дейді. Бүкіл қазаққа осындай ұлттық өнеріміз дами берсін. Майлыбайдан Майлыбай туады, бір-біріне айнымай туады демекші, палуандық қасиет осы әулетке дарыған. Базарбай Ермегұлы ақсақал кезінде қазақ өзбек қырғызға танымал палуан болса, кенжесі Құлажан да жастайынан асаудың құлағында ойнаған. Одан тараған Мағжан да шабандоз болғысы келеді. Мен өзім 7 жасымда мініп андай көкпарға құмар болғам. Өзім атам Базарбай атам өзі палуан болған Қырғызстанда, Өзбекстанда жүріп сояқта шақпан. Нағашы атам да палуан болған. Мен де өз көкпар шаққым келеді. Осындай шабандоз болғым келеді. Ағайын айта-айта жүретін көкпардың бюджеті 3 миллион теңгеден асты. Одан бөлек 30 серке, 15 қой, 10 өгіз, 3 мал тоғыз болды. Өгіз өлдігі тігілген тана бастаған тоғызды Қалдыбек балуан, тай бастаған тоғызды Бағылан шабандоз қанжығасына байлады. Осылайша көкпар сүйер қауым қызықтамашылап жадырасып қайтты. Той иесі Құлажан мен ұлы Мағжанға ағайын жекжаты бір-бір ат мінгізді. Қазығұрт ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.